Армысыздар, қатырменді көрермен қауым, эфирде Ақмола облысы өзен көлдерінің, елді мекендерінің аталуы тарихы жайында айтатын темір ғазық хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі санын біз әрине Кербез сұлу Көкшеге арнап отырмаз. Яғни, біздің қаламыз неге Көкшетау аталады, оның шығу тарихы қандай, бүгінгі хабарымыз сол жайында болмақ, арнамыздан алыстамаңыздар. Туған жер әркімнің шыр етіп жерге түскен, бауырында еңбектеп, қаз басқан қасиетті мекені киелі өлкесі. Оны қайда жүрсе де, жүрегінің түбінде әлделеп өтпейтін жан баласы болмайды. Туған жерге оның мәдениеті мен салт-дәстүріне айрықша іңкәрлікпен атсалысу, шынайы патриотизмнің маңызды көріністерінің бірі. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында осыны айтты. Жүз 94 жылдық тарихы бар Көкшетау қаласы бүгінде өсіп өркендеген сәні мен салтанаты ескен әсем шаһар. 1824 жылы Бұқпаның бөктері Шағаланың сол қақпалында Ресей империясының шығыстағы шекаралық әскери бекінісінің құрылысы басталады. 1868 жылы Көкшетау бекінісі әскери маңызын жойып, қатардағы елді мекендердің бірі болып қалды. 1887 жылы Көкшетау тұрғыны 5000 адамға жетті. Көкшетау қаласының тарихының жылнамасы 1824 жылдан бастау алады. Көрікті мекен Бурабайда Көкшетау тауының етегінде қалың бұқараның қатысуымен Көкшетаудың ашылуына байланысты приказ жарияланған болатын. Алайда бір қатар себептерге байланысты қазіргі Көкшетау қаласының орналасқан орны Бұқпа тауының етегі мен Қопа көлінің жағалауы. Ол Бурабай жерінде жаңағы Көкшетаудың алғашқы аға сұлтаны болып, Орта жүздің соңғы ханы Уәлидің үлкен ұлы Ғұбайдолла Уәлиханов аға сұлтан болған болатын. Сонымен қатар 1919 ғасырдың екінші жартысында, яғни 1868 жылы Көкшетау уезд орталығына айналады, ал қала деген мәртебені 1895 жылы алған болатын. Ол жылдар шамасында Көкшетау қаласында 5000-ға жуық қала тұрғыны өмір сүрсе, қазіргі таңда Көкшетау қаласында 160 мыңнан астам қала тұрғыны өмір сүруде. Осы жылдары екі кірпіш зауытында тұрақты 5-10 жұмысшы, маусымдық 15-20 адам еңбек етті. Үйлердің барлығы да ағаштан қиылып салынатын болған. Соған байланысты Көкшетауды кезінде ағаш қала деп те атаған. 1916 жылы Көкшетауда алғаш рет қуаты сағатына 8 киловатт болатын электр станциясы жұмыс істей бастады. 1928 жылы элеватор салынды. Ағаш өңдейтін цехтар жұмыс істей бастады. Абылайдың 48 жыл болған хан ордасы Көкшетау, жанында Бөлектау бар. Ертеде жел өтпейтін қызыл ағаш, дариға бұлғындырды жамжалаңаш. Ертеде Абылайға қорған болған ағаш. Меккедей тамам еткен тамам алаш дейді. Әулесінің қабірінен әуленің алаш қартып, меккедей тамам еткен тамам алаш дейді. Бұл Көкшетау. Ал енді бұл версияға, енді біз халық арасында әңгіме қараған кезде подполковник Григоровский, жаңа Григоров дейді, жаңа сол жаңағы өзі осы арқаға, сарықаға, мынау Петропавл, Омбы, Өскемен, Семей, Қарқаралы, Ақмола, Қарқаралы сияқты жаңа бекіністер, Атбасар сияқты бекіністер салғанда осы Көкшетауға бекініс орнатпақшы болады ғой. Приказ ашпақшы. Сонда қазақтар өзінің көгілдір жерін, әсем жерін, сұлу жерін, Абылайға хан ордасы болған жерді қиғысы келмей, осы маңайда айтқан болу керек дейді. Міне сондықтан да осы жерге сол Көкшетау қаласы түсіп қалды. Бірақ нақты географиялық мекен Көкшетау жаңағы Бурабайда. Біз Көкшетауды қоршап тұрған жаңағы шағын таулар, тау тізбектері ол кезде жаңағы ит тұмсығы өтпейтін қарағайлы орман болған. Сондықтан бірінші кездері осы жерде жақсылық қарауылдардың теріс қыстауы деген жер болған, сол қыстаудың орнына осы Көкшетау салынды. Ол бірнеше осы жерде әуелі Шат деген жерде болды, сосын Краснояр түбінде болды. Ол жерлердің бәрі қолайсыз болып шықты. Ақырында жылжыжыке осы Қопа көлінің жағасына келіп орнықты. Мұнда жаңағы қала бекініс болды, сосын казачий станица болды. 2-ші дүниежүзілік соғыс жылдары қалаға КСРО-ның батыс аумағынан бірнеше зауыттар мен өнеркәсіп орындары көшірілді. Кейін олар қаланың өнеркәсіп кешенінің одан әрі дамуына ықпал етті.
Көкшетау прибор жасау зауыты 1942 жылы Подольск қаласынан көшіріліп әкелген тігін машиналары зауыты қосылғаннан кейін Көкшетау механикалық зауыты болып аталды. Жалпы Қазақстанның картасында болсын, Қазақстанның жер-су атауларының ішінде Көкшетау деген есім ерекше естіледі. Бұл Көкшетау деген сөздің өзінде үлкен бір қазақ ұлтының, қазақ халқының бір үлкен рухани мәдени символ тектес болып кеткен тауларға кіретін біз Көкшетау есімі ерекше сондай бір естілетін біз қазақ халқының бір киелі топырағы есебінде бір символдық мәні бар атау. Көкшетау деген бұл 48 жыл хандық құрған, хан жайлаған, яғни қасиетті жаңағы Абылай бабамыздың ордасы тігілген жер ғой. Сондықтан Көкшетау туралы айта берсе сөз көп. Көкшетау деген біздің өзі қазақтың тілінде бар. Көк жан жақта мінекей өзіміз тұрған жердің өзін жан жағын қараңыздаршы. Көп жапырақ, жер шоқтығы, шоқтықтың барлығы көкпен бөк қой. Енді ал Көкшетаудың, Көкшетау атануы, Көкше деген тау мынау Бурабайдың түбіндегі. Осыны Көкшетаудың қасиетін жұртқа танытқан адамның бірден бір. Ол кісі Көкшетаудың топырағында тумаса да, Көкшетаудан қын көтерген адам бірден бір адам Сәбит Мұқанов. Сәбит Мұқанов өзінің Ботагөз деген романында, романның эпилогында ана Көкшетауының басында шығып тұрып, Көкше туралы кәдімгідей эссе қалдырған. 1944 жылдың 16 наурызында Қазақ КСР жоғары кеңесі төралқасының жарлығымен Көкшетау облысы құрылып, оның орталығы Көкшетау қаласы болды. Әуежай ғимараты, темір жолдар және автовокзалдар салынды. 1997 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Көкшетау облысы таратылып, оның аумағы Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарына қосылды. 1999 жылдың 8 сәуірінен бастап Көкшетау қаласы Ақмола облысының әкімшілік орталығы болды. Көкшетау атауы бұл жердің бұл тарихи атау. Көкшетау тек қана осы географиялық бір нүктені ғана білдірмейді, ол тарихи географиялық аумақты білдіреді. Көкшетау уезі болды, Көкшетау округі болды, хандық дәуірде Көкшетау орталық болды, хан ордасы болды. Ал енді Көкшетау деп аталған себебі ол мынау патшалық заман жаңағы 1824 жыл алғашқы округтар хандық жойылған заманда алғашқы округтардың бірі болып осы Көкшетау округі ашылды. Көкше және тау деген екі сөздің, яғни сөз жасамдық тұрғыдан келетін болсақ, тіл біліміндегі сөз жасамдық дейді ғой. Мына қосарланған сөз көкше мен таудың жалғасы, яғни көгілдір тау. Міне, енді бұл тілдік тұрғыдан бір көзқарас. Ал енді мынау қазір этнология тарихын, ру тайпалардың тарихын, жердің тарихын зерттейтін тағы бір мамандардың есебінше Көкшетау деген бір кездегі мынау арғын тайпаларының соны Енес ай бойында жүргенде, шығыс Түркістанда жүргенде, мынау кәдімгі ертедегі қоныстарында міне қасиетті Көкше әулие деген ұғым болған. Міне сол Көкше әулие өздерімен бірге айқын тартып, кейін осы Сарыарқаға келген кезде осы таудың биік мұнарына қарап соны қайта жаңғыртқан ба дегенде бір осы этнология тарихын зерттеушілердің бір пайымы осындай. Сондықтан да бұл бір жағынан қосарланған көгілдір таудың, Көкшетаудың қосарланып айтылуы болатын болса, екінші жағынан осы Көкше әулиеге қатысты бір үлкен бір киелілік, сакралдықты білдіретін. Ақындар жарыса жырға қосқан, талай сал мен серінің саясында серуендеткен көрікті қаланың Көкшетау деп аталу тарихын жергілікті тарихшы әдебиетшілері былай деп қорытындылады. Көкше тауының, қазіргі Бурабайдағы Көкше тауының оңтүстік шығыс жағында ашылды. Бұл қазіргі ханның Қызылағашы деген жер. Ал бірақ бұл жер қазақтар үшін өте қасиетті болғандықтан осы маңайдың, осы қазақ ордасының басты адамдары өздерінің пікірін білдірген сол кездегі орыс чиновниктеріне. Осыған байланысты олар Көкшетау округінің орталығын 70 шақырымға қарай осы
қазір Көкшетаудың тұрған жеріне көшірген. Көкшетау деген атын сақтай отырып, олар бұқпа атауға келді. Енді қазақ қандай жерлерді айтпасын, жаңағы атамасын, ол жерлер сол жерлердің табиғи болмыс бітіміне. Мына таулар жатаған, бұғып жатқан таулар секілді болды. Сондықтан ол бұл жер бұқпа деп аталған себебі сол. Ал енді Көкшетау дейтін болса, осы Көкшетау қаласының жанында Көкшетау деген тау жоқ. Міне жанымызда Қопа деген көл бар, Қылшақта өзені сарқырап ағып жатыр. Жанымызда Бұқпа деген тау бар, Шағалалы деген көл бар. Көкшетау қайда дейтін болсақ, енді оған сіздер тағы да алда үлкен экспедиция жасайын деп отырсыздар, ол Бурабайдың жерінде тұр. Арқада жер жетпейді Көкшетауға, дамылсыз сұлу бетін жуған жауын. Жан жақтан ертелігеш бұлттар келіп, жүреді, біліп кетіп есен сауын деп, Темірғазық бағдарламасының бүгінгі шығарылымын осымен тамамдаймыз. Көкше өңірінің тұнып тұрған сырымен, сөйлеп тұрған әсем табиғи суретімен бөлісе алдық деген ниетпен, біз сіздермен қоштаспаймыз, тек аман сау болыңыздар дейміз.